Анвар Исмаил атындағы кәсіптік колледж оқытушысы Садыкова Арайлым Ербосыновна. Пәні арнайы технология. Тақырыбы сәукеленің шығу тарихы және жасалу технологиясы. Мақсаты ұлттылғам әдіспен бас кемдерді үйрену, қазақ қалқының мәдениетін өзіне тән әдеп ұрпымен сонымен бірге безендіру технологиясымен таныстыру. Ұлттық көркем өнердің дәстүрін, оның тарихилығын жете білуге, әдептілікке, бұйымның тиімділігін түсіне білуге ықпал жасау. Алдымен, жаңа сабақ бойынша сәукеленің шығу тарихына тоқталамыз. Қазақтардың әйгілі әйел бас киімдерінің ішіндегі өзіндік ерекшелігі бар қыз бала ұзатылғанда киетін сәукеле деп аталатын бас киім. Сәукеле сонау 19-шы ғасырға дейін жеткен қазақ халқының көне бас киімдерінің бірі. Ол туралы Шоқан Уәлихановтың сипаттауы бойынша меруерт маржандар мен әшекеленген бас киім ұзындығы 1,5 аршын тұрады. Сәукеле ұзатылған қыздың қайын жұртына жеткенше киіп баратын бас киімі. Сәукеленің құны 100 іріктеп алынған жылқыға тең болған. Қыз әкесі бай болса, бір сәукеле үшін 40 қасқырдың құнын беріп те жасататын болған екен. Сондықтан да бұл бас киімнің әдемілігі мен қымбаттылығын елестете беруге болады. Оны алтыннан жасап, асыл тастармен немесе меруерт, інжу, маржан бағалы тастармен әшекелеген. Міне осындай сәукелені қолға түсіру мақсатында жол торитын қарақшылар сол заманда да бар екен. Ал келінді күтіп отырған ауылдың балалары қозы көш жерден таймен күтіп алып, адамдардың сәукеленің амандығын көріп, яғни бұл жерде адамдардың амандығы бірінші орында тұр. Қарақшылар пышақтырып, сәукелені ғана алып кетпеген шағын ғана хан күйеу қалымдық тобының адамдарын шығындап, кейде бәрін қырып кететін кездерде болған деседі. Сау келеді, лесіп ауылға қарай шабыт болған деседі деп, сондықтан да сау келе деп атаған себебі сондықтан да екен. Сау келе кигізу салтының қазақ дәстүрлерінің ішіндегі орны бөлік. Себебі сау келе әйел киімдерінің ішінде ең асылы ғана емес. Оның жұбайлық өміріндегі елеулі кезеңінің естен кетпес қызық белгісі. Сәукеле негізінен қызды ұзатқанда киетін бас киім. Сәукелені қыз ұзатылғанда күйеу еліне киіп бару үшін тіктіреді. Сәукеле арнайы басылған ақ киізден немесе арасына қыл салынып, сырған матадан жасалып, сырты қымбат матамен барқыт, атлас, шұға қапталып ішетін құндыз, кәмшат терісімен айналдыра тіккен екен. Қай қалықты алсақ та, оның өзіне тән, тұрмыс тіршілігі, күн көрісі, әдет-ғұрпы, салт-дәстүрі болады. Салт-дәстүр сол халықпен бірге жасасып, оның тарихында өшпес із қалдырады. Бірақ ұмыт болып бара жатқан ұлттық салт-дәстүрлерімізде жоқ емес. Ендеше салтымыз санамызда мәңгілік жаңғырып тұру үшін сәукеле жасау технологиясына тоқталамыз. Сәукеле тігу үшін бізге керекті құралдар: қайшы, мата немесе фетр де болады, сызғыш, метр өлшеуші, ине, жіп, пистолет, ыстық желім, стразы, монша түрлері. Келесі, сәукелені тігу үшін жобалау. Бізге сәукелені тігу үшін 5 жобалау тәсіліне тоқталамыз. Біріншісі, жұмыстың алғашқы қадамы ол керек размерін анықтау, сәукеле эскизін салып безендіруінің жобасын құру. Екінші, фетр немесе киіз кескінін алып, оған болашақ сәукеленің суретін сызу. Үшінші, сызып алғасын арнайы пышақпен оюларды кесіп алу. Төртінші, пваз желім жағы бұйымды қатыру. Бесінші, кепкеннен кейін безендіруді бастаймыз. Сәукеле өлшемі. Бізге сәукеле үшін 3 өлшем керек. Бас айналымы, яғни бастың толық айналымы керек. Екінші, сәукеленің биіктігі керек. Өзімізге керекті биіктікті таңдап аламыз. Сәукеле фасоны. Бұл жерде де өзімізге керекті
фасонды таңдап аламыз. Мен бұл жерде 6 клинді сәукелен таңдап алдым. Сәукелер 4 клинді, 6 клинді, 8 клинді болып келеді. Яғни клинсіз тіке тұрған сәукеле түрі де болады. Яғни бірінші картинада көріп тұрғандарыңыздай 6 клинді сәукеле түрін жасаймыз. Бірінші бас айналымы 56 сантиметрге тең болады дедім, е? Сол 56-ны 6 клинға бөлеміз. Яғни 56-ны 6-ға бөлеміз. Сонда 9-да 3 шығады. Екінші картинада көріп тұрғандарыңыздағыдай, әрбір клинді 9-да 3 етіп бөлшеп аламыз. Яғни 9-да 3 сантиметрлі 6 клин жасап аламыз. Кесі, әукеле биіктігін өлшеп, ұзындығын шығарамыз. Өзімізге керекті биіктікті өлшеп аламыз. Келесі, 6 клинді бір-біріне біріктіріп, осылай етіп каркасын жасаймыз. Қолмен тігіп клинді бір-біріне біріктірсек те болады, немесе ыстық желім, яғни электропистолет арқылы бір-біріне жапсыру түрінде бір-біріне біріктірсек те болады екен. Келесі, бір клинді бөлшегін бір-біріне біріктіріп, қосып тігіп оюларын жасаймыз. Келесі тәсілімізге тоқталатын болсақ, бірінші картинада оюларын жасап алсақ та болады. Яғни бізде екі түрі бар. Оюсыз және оюлы сәукеле түрі бар. Бірінші картинаға қарасаңыздар, алдын ала мен ою үлгісін әрбір клинға бөліктеп қырқып алдым. Екінші картинаға қарасаңыздар, мен сол оюларды әрбір клинді бір-біріне қолмен тіксек те болады, немесе машинаның зигзаг тіліне бұрасақ, қол тігісі шығады, қол тігісіне ұқсаған тігіс шығады бізде. Сол тігіспен де тіксек осылай етіп біріктіреміз. Келесі, сәукелені безендіруге тоқталамыз. Сәукелені безендірген кезде біз әр түрлі моншақ, стразы, тастар, желім түрлерін қасымызға алып, өзіміздің қалауымызша, өзіміздің ой-қиялымыздағы сәукеле түрін шығара аламыз. Міне, мынау бірінші, екінші картинаға қарасаңыздар, ыстық желім арқылы мен түрлі етіп сәукеле түрлерін безендірдім. Келесі, үшінші картинаға қарасаңыздар, бұл дайын болған сәукеленің үлгісі. Келесі, үй тапсырмасы 6 клинді сәукеле. Яғни, 6 клинді сәукеле түрін жасаймыз. Яғни, мына картинадағы суреттегідей түрлі безендіру үлгілерін қосып, түрлі ою өрнек түрлерін қосып, түрлі арнайы тастар түрлерін жапсыру арқылы, аппликация түрлерін пайдалану арқылы біз сәукеле түрін үйде жасап шығарамыз. Яғни мына картинаға жақсылап қарасаңыздар болады. Осындай етіп сәукеле түрлерін жасаймыз. Назарларыңызға рахмет.